Австрия білім беру жүйесі. Иә оқырмандар, бүгін біз Австралияның білім беру жүйесінің ерекшелігін, Қазақстаннан қандай айырмашылықтары бар, барлық жақтарын қарастыратын боламыз. Ондаша кеттік. Австрия балабақшасының басты ерекшелігі ойынды білімнен жоғары қою және баланы ерте жастан бастап өз бетінше әрекет етуге және шешім қабылдауға шақыру. Ең бірінші фактор Австриядағы балабақша кестесі өте икемді. Ол жерде стандартты уақыт бар. Көбіне таңғы 7-тен 8-ге дейін ашылып, кешкі 4-тен немесе 8-ге дейін жабылады. Ол жерде модульдік жүйе бар екенін де ескеру керек. Яғни ата-аналар жұмыс кестесіне байланысты баланың балабақшада болатын уақытын өздері таңдайды. Мысалы, тек түске дейін, түскі аспен бірге, немесе толық күн. Бұл икемділік төлем мөлшеріне әсер етеді. Австрия мемлекетінің басты қағидасы ойын арқылы оқыту. Балаларға білім міндетті түрде үй тапсырмасы немесе сабақ түрінде берілмейді. Олар ойын, музыка, сурет салу, табиғатты зерттеу, қозғалыс арқылы үйренеді. Және тілдік дамуға көп көңіл бөлу. Австрия неміс тілінде сөйлейтін ел болғандықтан, балабақшада неміс тілін үйренуге ерекше көңіл бөлінеді. Осы жерде ескерілетін тағы бір фактор ол табиғатпен байланыс. Көптеген балабақшаларда табиғатта уақыт өткізуге, орман балабақшалары немесе аулада көп ойнау үлкен мән беріледі. Австрия білім беру жүйесінің Қазақстаннан айырмашылығы. Ол әдетте оқыту әдісі. Яғни, Австрияда ойынға негізделген жобалық дербестікке баулу формалды сабақтар жоқ. Тек мектеп алдындағы жылы. Ал Қазақстанда қалай? Ол жерде сабақтар, оқу іс-әрекеттері белгілі бір бағдарламаны орындау болып келеді. Ал тамақтануға келетін болсақ, Австрия балабақшаларында тамақтану әртүрлі болады. Кейбір балабақшалар тек жеңіл таңғы ас және түскі ас ұсынады. Түскі ас көбіне сырттан әкелінеді. Австрияда баланы тәрбиелеу процесі дербестікпен қатысу арқылы маңызды. Яғни баланың дербестігі, бала өзінің киімін өзі киюі, аяқ киімін өзі шешуі, ойыншықтарды жинауы және өз тамағын өзі жеу сияқты қарапайым істерді ерте үйренеді. Баланың қатысуы балаларға күнделікті іс-шараларды таңдауға, күн тәртібіне қатысты шағын шешімдер қабылдауға, мысалы, қай жерде ойнайтынын таңдау мүмкіндік беріледі. Олардың пікірі мен қажеттіліктері ескеріледі. Бұл жерде тәрбиешінің рөлі. Тәрбиеші, әрине, ол бағыттаушы, бақылаушы және қолдаушы рөлін атқарады. Ол бағдарламаны жүзеге асырушыдан гөрі баланың жеке даму траекториясын қалыптастыруға көмектесуші болып табылады. Және де Австрияда қосымша сабақтар бар. Ол жерде музыка, шығармашылық, спорт және қозғалыс, мектепке дайындық жылы, бақытта іс-шаралар мен ойындар өткізіледі. Енді біз Австрия мемлекетінің балабақша жүйесін қарастырдық. Онда мектеп жүйесі қалай ұйымдастырылған? Австриядағы бастауыш мектеп, біз оны Волкеншуле немесе Грандшуле деп атаймыз. 4 жылға созылады. Басты ерекшелік, бірінші сыныпта баға қойылмайды. Кейде тек сөзбен бағаланады. Басты мақсат баланы мектепке бейімделуі. Ал оқыту әдісі сабақтар ойын элементтерімен практикалық жұмыстармен өтеді. Бастапқыда үй тапсырмасы өте аз немесе мүлде жоқ. Мектеп күні сабақтар таңертең басталып, көбіне түске дейін, 12-ден 1-ге дейін аяқталады. Түстен кейін қосымша ұзартылған күн топтары бар. Кейін айтылып кеткен ол бізде бастауыш болды. Ал келесі бастауыштан кейінгі жүйе. Австриядағы ең үлкен айырмашылық 4-ші сыныптан кейін, яғни 10 жаста оқушылар 2 негізгі жолдың бірін таңдауы керек. Ол жерде 2 мектеп түрі бар. Біреуі жаңа орта мектеп, екіншісі гимназия. Жаңа орта мектеп барлық балаларға ортақ базалық білім беру, кәсіптік білімге дайындайды. Ал гимназия жоғары академиялық білім. Жоғары оқу орындарына түсуге дайындайды. Әрине оқу қиынырақ. Екі мектептің таңдауы
баланың 4-ші сыныптағы үлгеріміне байланысты болады. Ал жоғары сыныптарға келетін болсақ, 14 жаста 8-ші сыныптан кейін оқушылар тағы бір таңдау жасайды. Біріншісі гимназияда қалу, жалғастырып матура емтиханын тапсыру. Екінші кәсіптік мектеп. Арнайы кәсіптік білім беретін оқу орындарына ауысу. Мысалы, техникалық, коммерциялық. Бұл мектептер әлі білім әрі мамандық береді. Осы жерде Австрияның Қазақстаннан айырмашылығы. Негізгі айырмашылық, Австрияда 10 жаста таңдау таңдайды. Ол академиялық немесе орташа жол таңдау. Ал бізде Қазақстанда қалай? 11-ші сыныпқа дейін барлық оқушылар бір мектепте оқиды. Австрияда оқыту әдістері қалай жүзеге асады? Оқуға қызығушылық. Басты мақсат білімді жаттау емес, баланың қызығушылығын ояту және өз бетінше ізденуге үйрету. Осы жерден тәжірибемен жобалар. Көптеген сабақтар теориядан гөрі практикалық жұмыстарға, топтық жұмыстарға бағытталады. Мектептегі тәртіп қатаң емес. Оқушылар мен мұғалімдер арасындағы қарым-қатынас серіктестікке негізделген. Қорытындай келе, Австрияда білім берудің басты мақсаты баланың академиялық немесе кәсіптік бағытын ерте анықтап, оны сол салаға терең дайындау. Оқу міндетті мерзімі 9 жыл. Өте қызық екен. Сен сонда мектепті оқып атып, өзіңнің болашақ мамандығını таңдайды екенсің. Ал енді колледжді қарастыратын болсақ, Австрия мемлекетінің Австрия колледждерінің Қазақстанның айырмашылықтары бар. Мысалға, жолы таңдау. Австрияда бізде 14 жастан таңдалса, яғни 8-ші сыныптан кейін, ал Қазақстанда 9 немесе 11-ші сыныптан кейін таңдалады. Ең басты айырмашылық, БХС түлектері мамандықпен қоса университетке жол ашатын матура алады. Матура үстінде айтып кеткендей, бұл өздерінің емтиханы. Ал Қазақстанда колледж түлектері жоғарғы оқу орнына түсу үшін әдетте қосымша емтихан, УБТ немесе жоғарғы оқу орны емтиханын тапсыруы керек. Австриядағы басты ерекшелігі теория мен практиканың тығыз байланысы. Ең біріншісі қосым білім беру, яғни дуалды. Оқыту процесінде нақты жұмыс орнында тәжірибеден өту міндетті. БХС, БМС оқушылары оқу барысында бірнеше ай бойы кәсіпорындарда тәжірибеден өтеді. Екіншісі жобаларға негізделген оқыту. Оқушылар теорияны жаттамайды. Керісінше нақты мамандыққа қатысты үлкен жобаларды топ болып орындайды. Мысалы, бизнес жоспар құру, техникалық құрылғы жасау. Тіл және математика. Кәсіптік пәндерден бөлек міндетті түрде шет тілдері, ағылшын, математика және жалпы білім беру пәндері, тарих, география тереңдетіліп оқытылады. Шығу уақыты мектептермен ұқсас, Қазақстанмен де ұқсас. Олар сағат 7-8-дерде басталып, 3 немесе 5 аралығында аяқталады. Тамақтану да ұқсас. Колледждерде, мектептерде сияқты асханалар бар. Оқушылар әдетте түскі асты асханадан сатып алады, немесе үйден әкеледі. Қосымша сабақтар көбіне оқу бағдарламасының ажырамас бөлігі болып табылады. Мысалға, тілдік сертификаттар. Оқушыларға халықаралық тіл емтихандарын, мысалы ағылшын тілінен Кембридж немесе басқа шет тілі тапсыруға дайындық сабақтар ұсынылады. Арнайы бағдарламалар, компьютерлік бағдарламалар, өндіріс технологиялар бойынша қосымша курстар. Спорт және мәдениет. Оқушылардың жеке дамуына арналған спорт секциялары мен мәдени іс-шаралар. Австрия мемлекетінің Қазақстанмен ұқсастары мен айырмашылықтары бар екен. Бұдан біраз қорытынды жасауға болады. Ал егер жоғарғы оқу орындарына келетін болсақ, бакалавриат ғылымның негізін қалайтын және студенттің болашақ мамандығының базалық білімін беретін алғашқы жоғарғы білім сатысы. Австриядағы бакалавриат жүйесінің оқу мерзімі әдетте 3 жыл. Бірақ кейбір техникалық немесе өнер мамандықтарында 3,5 жылға созылуы мүмкін. Жалпы оқудың көлемі 180 европалық кредиттік ауысу жүйесі кредитімен өлшенеді. Сабақ түрлері, дәрістер.
негізгі теориялық ақпарат беріледі, ал семинарлар шағын топтарда өтеді. Пьесаны талқылау, презентациялар жасау және практикалық тапсырмалар орындау міндетті. Бакалавр оқыту жүйесінде икемділік және дербестік бар. Бұл жүйенің ең басты ерекшелігі студенттің ерекше еркіндігі. Студент сабақ кестесін, қай пәнді қашан және қай мұғаліммен оқитынын және ең бастысы емтиханды қашан тапсыратынын өзі жоспарлайды. Әрине іріктеу кезеңіне өтеді. Көптеген мамандықтарда бірінші жыл академиялық іріктеу кезеңі. Осы кезеңде емтихандар өте күрделі болып келеді. Себебі университеттер студенттерді басынан ақ өз бетінше жұмыс істеуге және терең оқуға итермелейді. Бакалавр австриялықтар үшін матура аттестаты болса, көптеген мамандыққа емтихансыз қабылданады. Ал қалған халықаралық студенттер үшін, мысалға Қазақстанда университетке қабылдануға құқық беретін толық орта білім және ұбт жүйесі болуы тиіс. Ең маңыздысы емтихан тапсыру құқығы туралы анықтама. Бұл студенттің таңдаған мамандығы бойынша Қазақстанның кез келген жоғарғы оқу орнына қабылданғанын растайтын құжат. Тіл білімі. Неміс тілінде оқитын болса, B2 немесе C1 деңгейіндегі сертификат қажет. Бакалавриатта баланы тәрбиелеу процесінде жауапкершілік. Жоғарғы оқу орнында студентті бақылап, жетектеп жүретін адам жоқ. Яғни, оқудан шығып қалу немесе кешігіп бітіру студенттің өз жауапкершілігі. Осы бейнетаспада біз Австрия мемлекетінің білім беру жүйесін оқыту кезеңдерін қарастырдық. Әрине бұл мемлекетте өзінің ерекшеліктері, Қазақстаннан айырмашылықтары бар. Осыдан қорытынды, Австрияда біз оқи тұра сапалы білімге қол жеткіземіз. Сіздермен болған ИО 24 студенті Құсылбеков Ердос. Тағы да көріскенше.